кетігін тап та бар қалар. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы жеке көңілсіз, өте қалса қазаққа. Алдын жалын артын мұз, барар едік қай жаққа. Өлсем, орным қара жерсіз болмай. Өткір тіл бір болшақ қыз болмай. Махаббат, ғадауатпен майдандасқан қайранның жүрегін біз болмай. Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Астаулы жер, аяғын шалыс басқан жерінгі артуға сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара, сіздерге еркін түйір байқап қара. Екі кемек бір жанға лепте, қаны қара бір жаның жаны. Жүрегінің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы, соқпақсыз жерде өстім, мың мен жалғыз алыстым кінәм. Қылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойна босқа күлуге. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуін өмірін алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсе көтерік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. 5 дұшпанын білсеңіз. Талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. 5 асыл өскенсеңіз. Жамандық көрсең нәпратылы, суыттық көңіл қисаңыз. Жақсылық көрсең ғибраттылы, оны ойға жисаңыз. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы теп-тегі жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақыннан білімсіз бешарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйт мысал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оның алласы. Соқыр, мұңқау, танымас тірі жанды. Үсті басты ақпар, сіз жоқ. Басқа жерге сықыр келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар. Кәрі құдан қыз келіп әлек салды. Ұшпадай, бөркін киген оқшырайтып, аяз бен қызар ажар. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазандалды. Борандай, бұрқса қайтып долданғанда, алты қанат ақылды ишай қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Кеден мен тоң қабақтап киген малша, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Олар тәннің құмары. Тән жанға қонақи бола алмайды. Һәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреу білсем екен деме кіріп, не көрсе соған талпынып. Жалтыр шоқтар еткен болса, аузына салып, дәмін татып, қарап, тамағына бетіне басып, сырнай келме болса, даусы ұмтылып, оның ер жеткізгенде үй тұрсе де, мал шолсады, біреу кірсе де, біреу шолсады, тұра жүгіріп, ол немене, бұл немене деп. Ол неге етеді, бұл неге етеді деп, құлағы естіген, көзі көрген бәрін сұрап, тыныштық көрмейді.